Тұрғын үй нарығында да баға тұрақты. Бұл сарапшылардың пікірі. Олардың айтуынша, орта деңгейлі баспана бағасы сәл түседі. Ал бизнес және элиталық үйлердің құны бүгінгі доллар бағамымен бағаланады. Себебі бұл деңгейдегі сатып алушылардың 80% ақшаларын ақш валютасында сақтайды. Сондықтан бұл қаржылық өзгеріс оларға көп әсер ете қоймайды. Сараптамалық орталықтардың мамандары алдағы уақытта Астанада орта деңгейлі тұрғын үй бағасы 7-10%-ке төмендейді деген болжам айтады. Ал басқа аймақтарда 10-12% арзандауы мүмкін. Өйткені өңірлерде жылжымайтын мүлік нарығының ауқымы тар және жұрт негізінен қаржысын ұлттық валютада ұстайды. Жылжымайтын мүлік нарығында айтарлықтай өзгеріс жоқ. Себебі бұған дейінгі бағаның бәрі дерлік доллар бағамен есептелді. Қазір де солай. Сондықтан қобалжудың қажеті шамалы. Бағаның күрт көтерілуі деген әңгіме мүлдем болмайды. Айталық, бүгінде тұрғын үйдің бағасы өз шарықтау шегіне жетіп отыр. Тек әрі қарай төмендеуі мүмкін. Әсіресе орта деңгейлі баспана төңірегінде.